Ақмола облыстық соты мен Абай Мырзахметов атында Көкшетау университеті арасында қол қойылған меморандумға сәйкес, өңірдің сот өкілдері қойылымды соттық процеске шақырылды. Студент жастың арасында жемқорлыққа қарсы ой-өрісті қалыптастыру шарасының ұйымдастырушылары мысал арқылы парақорлық індеттің теріс екенін көрсету оң нәтиже беретініне сенімді. Мы хотим, чтобы молодежь на примере... Соттық процестің мысалы арқылы біздің жастар қоғам арасында орын алған жемқорлықтың зиянын, оның демократиялы елімізге қандай теріс әсерін тегізетінін өз көздерімен көргенін қаладық. Мемлекетіміздің басты бағытының бірі ол жемқорлықсыз орта қалыптастыру. Сондықтан студенттік шақтан жастар бұл үндеттің зиянын түсінсекен дейміз. Жемқорлықтың зардабы суреттелген қойылымды соттық процесс университет қабырғасында алғаш ұйымдастырылуда. Соттық үлгіде жабдықталған арнайы дәрісханада студенттер жер телімін алу үшін пара берген адамның ісін қарайды. Соған сәйкес сот өз шешімінде шығарады. Жемқорлық арқылы жер мәселесін шешкісі келген адамның бұл ісі теріс екенін, пара алушылардың да шеккен зардаптары айқын екенін көрсетпекпіз, дейді парақорлық індетке қарсы жастар. Пара бермеу, пара алмау, әрқашан өз жұмысында адал істеу, адамдарға көмектесіп, осы не жақсы, не жамандығын көрсету. Бұл сол біздің ойымыз. Соны біз бүгін қонақтарға көрсетеміз. Абай Мырзахметов атында Көкшетау университетінің өкілдері жемқорлықтың алдын алуға бағытталған мұндай шаралар алдағы уақытта да өз жалғасын табатындығын айтады. Себебі олар жастар арасында жемқорлықтың зардабын соттық процесс арқылы мысалға алып көрсетіп, елдің бұл індеттің алдын алудағы жұмысы жемісті боларына сенімді. Айгүл Бекетқызы, Павел Соловьев, Шохан Тәукеев, Көкше, ақпарат.